Халық қайырымдылық қоры ұсынады. Барлық химиялық қоспалардың ішінде алондайлар миллион. Су ең ғажайып қосындылардың бірі деп ойлаймын. Және менің сүйікті қоспаларымның бірі. Бүгін біз судың аз ғана мөлшері орасан зор отты шарды тудыру мүмкіндігіне көз жеткіземіз. Бұл алып экран. Үлкен цилиндрлі қорғаныс экраны. Біз күткендей Питерді ыстық қайнап тұрған майға азғантай судың құйылуы салдарынан пайда болатын алып отты шардан қорғауы тиіс. Экранның арқасында ол жан жаққа таралмай жоғары көтерілетін болады. Біз шатырға көтерілуіміз керек. Өйткені біздің жасағалы жатқан отты шарымыз қарапайым бөлмеге сыймайды. Май мен судың үш қайнаса сорпасы қосылмайтынынан хабардар боларсыздар. Мен оны көрсете алам. Сонымен, біз мұнда су мен аз мөлшерде май құямыз. Май молекулалары шынымен де айтарлықтай үлкен. Оларда көптеген сутегі, көптеген көміртегі атомдары, аз мөлшерде оттегі бар. Және бірнеше басқа элементтер болуы мүмкін. Бірақ бұл расында да өте үлкен молекула. Су бар жоғы 3 атомнан тұрады. Қандай зат басым болады? Судың майдан көрі тығыз екендігі таңғаларлық. Бұл тағы да бір-бірімен тығыз байланысты су молекулаларының өзара әрекеттесуінің нәтижесі. Май молекулалары олай тербеліс жасай алмайды. Оларда су секілді зарядтардың бөлінуі де жоқ. Сондықтан бізде жекелеген қабаттар бар. Бірақ май шынымен ыстық болса не болады? Бізде мұнда шамамен 100 мл май бар. Біз оны қыздыратын боламыз. Және ақыр соңында ол жанады. Содан кейін жанып тұрған майға су қосамыз. Байқағанымыздай су майдың түбіне шөгіп түседі. Және сондай жоғары температурада ол бір сәтте буға айналады. Сол кезде не болатынын көреміз. 1 миллилитр су осы шыны сауытты толығымен толтыру үшін жеткілікті бу мөлшерін береді. Бұл шамамен 2000 есе көп судың көлемін құрайды. Міне, біз майдың тұтануына қол жеткіздік деп ойлаймын. Енді газды өшіре беруге болады. Газ өшірілді ме? Жарайды, дайынсыздар ма? Сонымен, неге жанып тұрған майға суды ешқашан қосуға болмайтындығын көрдіңіздер? Бұл қалай болды?
Меніңше тамаша. Ол ең жоғары деңгейге жетті ме? Иә, шамамен жарты метр жоғары. Себебі мен ештеңе көрмедім, бірақ мен бәрін өте жақсы сезіндім. Жақсы шықты. Видео халық қайырымдылық қоры қолдауымен аударылып дыбысталған.